Мына балаға төсек сап бермейсің бе? Әй, қойшы, ол жерге жатса қуып кетеді, білесің ғой. Концерт көріп отыр ғой мынау. Сөйтіп отыр. Күлкіден шегің түйіліп қалмасын. Не жеп отырсыздар? Салам броның бургері. Мамаң міне Салам броның нану бургерін жейін деп отыр. Мен Салам броның чизбургерін жейін деп отырмын. Күшті. Әй, жейік. Жесе отырса. Пай, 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 пай. Күшті екен, күшті екен, дәмді екен. Көрініп тұр. Тәтті сияқты ғой, иә? А менің достарым, мама папалары андай балаларына береді. Жақсы екен онда, жақсы екен. Айбай. Не болды? Түс екен ғой мына. Шынды болып қалған шығарсың. Е, рас айтып отырмын. Айбай, ай. Айттым ғой, түс дедім ғой саған. Зор кетіп жатыр еді бірақ. Тояйын деп қойдым ғой мен. Қап, құдай. Сен де жедің ғой, иә, Енді ұйықтасақ тағы жалғастырамыз ба екен ол түсті? Ұйықтай салайықшы. Жалғастыруға болады ба енді? 1, 2, 3. Түстер көреді. Үйдің егесін бола ма? Кім? Көріп келемін ғой қазір. Кім, кім? Ей, бара жатырық қой. Кім? Ей, мал болып қалғанбыз. Мен де барамын. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам, құдай амансыздар. Шымкенттегі ең арзан телефондарды сататын дүкеннен келіп тұрмын. Mobile Go Шымкент. Иә, иә, білеміз ғой. Бізден сіздерге сыйлық iPhone 17 Pro құтты болсын. Күшті ғой. Рахмет. Алмаңыздан бір тістеп маған бересіз ба? Айбай! Жайшама. Жасықтай, жасық, жасық. Ай, ай, ай. Айбай, айбай, айбай. Кел, уқалап берейін. Ей, итіме, итіме. Айбай, ай, айбай, ай. Қабай, қабай, қабай. Сен олай ұйықтама, ұйықтама, ұйықтама. Тістеп алған ес, тістеп алған ес. Избені, избені, избені. Орысша сөйлеме, сөйлеме, сөйлеме. Не істеу керек? Короче, қызым таланты бар, таныс болмай тұр ғой. Болды ғой, сонда керек қой бізге. Қызыңыздың ән айтқан видеосы бар. Бар ғой. Ол тамаша. Бол, біз өзіміз сондай. Если есть другая жизнь, то я найду тебя. Таныс жоқ дедіңіз ба? Иә. Танысы болмай ақ қойсын бұның. Мынаның танысы да жоқ, шансы да жоқ. Жолатпаңыз. Ей, молодец, әне. Рахмет, братан. Ударыңды көрейікші, әне. Ұршы мына. Смело. Ұра аласың ба? Сәл төмен ұста. Былай ма? Айуан десе. Я қолдан ұрмаймын, я қолымды көрсетіп отырмын ғой. Ту, менің байым күндегіден бір сыл. Не бүлдірдің, айтшы тез. Өзіме айфон алдым ғой. Жай жай айтып отырсың ба сен? Сенің айлығыңа да бірақ. Қайын ініңе баршы, как раз. Қайын мама қолынан ұршы десе болды ғой. Болды ғой, барамын ғой. Барсай, әңгімесі жоқ. Қайным. Әдемі. Зор. Ей, сен. А? Ей. Ей, сен анаң. А? Ей. Күн суып кетті ғой бұл, ей. Не болды бұл? А? Ей. Ей, апайың кім сенің, ей? Ей, не оқып жатсыңдар, ей, бізде білейікші, ей.